Яна Аблееваның күнделікті жұмысы дәл осылай басталады. Грумер мамандығын меңгеріп, сол бойынша жұмыс дегеніне 3 жыл болды. Ол адамдарға емес, жануарларға арналған сұлулық салонында ит мысықтардың шашын сәндеп, жүндерін тарап, қырқып, тісі мен құлақтарын тазалап жуындырады. Ұсқынсыз болып келген жануарларды әдемі кейіпке ендіру менің жаныма рахат сыйлайды дейді. Стрижки у нас на маленьких пород. Жануарлардың жүндерін сәндеп құрқы олардың тұқымдарына байланысты. Егер де кіші болса, 5000 орташа болса, 6000. Алтым үлкен алты тұқымдары болса, 10000 тенге тұрады. Греда есімді бұл иттің жасы 2-ден. Елері оны сұлулық салонына айына кем дегенде бір рет әкеліп тұрады. Әсіресе жазды күні күн ыстықта денесіндегі жүндерді алдыртып отырады екен. Итім әдемі, жинақы таза болу үшін осы салонға алып келемін. Тим өзін жақсы сезінеді. Бұл денсаулығына да тиімді. Маған мұндағы қызмет көрсетулер оңай. Грумерлердің жұмысы сырт көзге оңай көрінетін болар. Алайда олардың өзіндік қиындықтары бар. Кәсіби грумер болу үшін жануардың психологиясын жақсы білу керек. Болмаса тістеп, тырнап, өмірлік жарақат алып келуі әбден мүмкін. Собаки бывают кусают. Тыңдайтындары да, мінез танытатындары да болады. Иттермен жұмыс істеу жеңілдірек. Ал мысықтармен тым қиын. Икемділігіңді байланысты қолыңды алып үлгерсең үлгердің, үлгермесең жарақат аласыз. Жан жануарларға арналған сұлулық салонында 3 грумер жұмыс істейді. Күніне кем дегенде 5-6 ит мысықтарды қабылдайды. Оларды сәндеу үшін арнайы құрылғылар шет мемлекеттен тапсырыспен әкелінеді.